Петропавлда наурызга арналган мерекелик концерт өттү. Демалыс күнү орталык алаңга жиналган журт жергиликтүү өнөр ужумдарынын ән жырына тәнти болуп, 30 оюнуна катышты. Уюмдаштыруучулар казактын салт-дәстүр, әдет-ғұрпына байланысты түрлүү сұрақтар коюп, дұрыс жооп бергендерге бағалы сыйлыктар тартуу етті. Сонымен қатар тұрғындар елбасы атын бас шаһарга берүү шешимине катышты ой пікірлерімен бөлісті. 97 жылы Астана қаласын, Қазақстанның астанасы ретінде елбасымыз айтқан болатынды. Және де осы Астанадағы барлық ғимараттардың дизайнын, Астана қаласының архитектурасының авторы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Және де Астанамыздың атауын, елбасының атауы мен атауы орынды деп ойлаймыз.